Кәсіптік оқыту және сервис колледжін бұл 13 омарташы тәмәмдайды. Осы мамандыққа оқып жүрген студенттер қазіргі уақытта Пасека Қызылжар серіктестігінде тәжірибе жинақтап жатыр. Бұл шаруашылықтың жертөлесінде аталған білім ордасына тиесілі 160 мыңға тарта бал арасы қыстап шыққан. Берекелі істің қырсырын танып жүрген жастармен Алдияр Айтбаев жүздесті. Қазір солтүстік қазақстан кәсіптік оқыту және сервис колледжінің студенттері қыстап шыққан араларды күтіп баптауда. Оларға бал беріп, тұратын үйшіктерінің жай күйін тексеріп жатыр. Іске Сергей Таранов та білек сыбана кірісіп кеткен. Алғашында шағы балама деп араларға тіпті жақындамайтынмын. Ал қазір қызығушылығым пайда болды. Теорияға қарағанда өзіме осындай практикалық сабақтар жақын. Көп дүние үйренуге болады. Қазіргі таңда жолақтылардың жәшіктерін ауыстырып, тамақтандыратын ыдыстарын тазалауды білем. Ертең бұл жәндіктер колледж маңына орналастырылмақ. Осылайша студенттер араларды сабақ арасында күтіп баптайды. Ал кейін 8 ара жанұясы, яғни 160 мыңға тарта жәндік Ивановка ауылы маңындағы Умарта базасына жөнелтіледі. Мы в этом году перезимовали. Бұл колледжімізге тиесілі 8 ара жанұясы аман сау қыстап шықты. Бір жұма бұрын оларды далаға шығардық. Біздегі студенттердің дені танымдық қабілеті ерекше балалар. Осындай жұмыстарға болашақ омарташылардың бәрін жұмылдыруға тырысамыз. Бұған дейін колледжге тиесілі аралар білім ордасында қыстапты. Бірақ ол кезде жәндіктердің көбі көктемге дейін қырылып қалған екен. Ал биыл жолақтылар алғаш рет қысты омарташ Олег Гавриловтың жертөлесінде өткізіпті. Қауырт кезең кәсіпкердің өзі үшін де сәтті өткен екен. Перезимовало где-то 80%. Биыл серіктестікте аралардың 80%-ға жуығы жақсы қыстап шықты. 130 жанұяның 100 аман сау. Бұл жақсы көрсеткіш болып саналады. Биыл біз өңірде 4 омарта орналастыруды жоспарлап отырмыз. Оның екеуі стационарлық, тағы екеуі жылжымалы стационарлық. Омарташ Олег Гавриловтың аралары биыл жаз бойы Есіл, Жамбыл мен Мамлют аудандарында жайқалып өскен гүлдердің балын жинайды. Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна.